Бүгін қара өлеңнің қарагері Мұқағали Мақатаевтың туған күні ағиық ақын көзі тірі болса, 84 жасқа толар еді. Қысқа ғұмырында артынан том-томдаған туындылар қалдырған дарын иесі халық жүрегінен мәңгілік орын алды. Сондықтан шаһарымызда Мақатаевты еске алуға арналған мәдени шаралар басталды. Осылай деп жырлап кеткен мұзбалақ ақынның тойын тойлауды қалың қазағы игі дәстүрге айналдырды. Таң арайла батысымен Қазақ мемлекеттік қыздар педагогикалық университетінің студенттері Мұқағали Мақатаевтың ескерткішіне жиналып, рухына тағзым етті. Гүл шоқтарын қойып, сырлы сезімге толы өлеңдерін тебіреніспен оқыды. Шараға поэзияға жаны құмар 200-ге тарта студент қатысып, ақынның өлеңдерін қазақ, ағылшын және неміс тілдерінде оқыды. Жол деген көп, далада да қия, белде, жондарда. Әр ауылдан шыққан қазақ баласы, әр жүрегі қазақ деп соққан біздің жастарымыз, жалынды жастарымыз, осы Мұқағалидың өлеңдерін оқу арқылы өз елінің жаңағы бойына патриоттық сезімдерін алып өссе деген идеямен бүгін өткізіп отырмыз. Бұдан әрі Мұқағали Мақатаевтың құрметіне арналған шара Қазақстан жазушылар одағында жалғасын тапты. Мұнда дәстүрлі «Жырлайды жүрек» атты ән жыр кеші ұйымдастырылып, сахна төрінде ақын өлеңдеріне жазылған әндер шырқалды. Сондай ақ өлеңдер оқылды. Мұқағали өз заманында лайық бағасын ала алмаса да, өзінен кейінгілер үшін мәртебесі биік. Бұны ақынның рухына тағзым етіп, кешке жиналған өлеңге ынтық, жырға іңкәр жұрттың қарасынан ақ байқауға болады. Биыл жалпы дәстүрлі Мұқағали оқулары, Мұқағали кештері жалғыз Алматы қаласында емес, күллі республикамыздың оқу орындарында, үлкен сарайларда жыл сайын өтіп жатады. Мұқағали кітаптары, мысалы жаңадан шығып жатқан кітаптардың тұсаукесерлері қазір басқа тілдерге аударылып жатыр, Қытайдан шықты деген секілді. Сондықтан ол кісінің насихаты, ол кісіні зерттеу, Мұқағали тану деген бұл үлкен дүние. Айта кетсек, қазақ поэзиясының патшасы 1931 жылы Алматы облысы Райымбек ауданының Қарасаз ауылында дүниеге келді. Қара өлеңге бала күнінен бастап қалам тербеген Мұқағалидың өлеңдері әуелі аудандық газеттерде жарық көреді. Ал 60-70 жылдары үздіксіз басылып, қалың қазаққа кеңінен таныла бастады. Бұл жылдар ақынның қазақ поэзиясының биік шыңына көтерілген жемісті де жеңісті уақыты болды. Аз ғана ғұмырында артынан мол мұра қалдырған ақын қандай тақырыпта толғанса да сезімнің пернелерін дөп басатын. Сондықтан оның өлеңдері талай жүрекке қозғау салып, халыққа жақын болды. Мұқағали өлеңдерінен әрбір оқырман өзін табады. Терең психология, сол жердегі адамның мінезі, адамның түрлі көңіл күйі, яғни оқып отырған адам кез келген поэзиясынан ол жас болсын, кәрі болсын, өзімен сырласып тұрғандай. Ұлттық поэзиямызға жаңа құбылыс әкеліп, әдебиетіміздің өрісін кеңейткен Мұқағали Мақатаев қанша дәуір өтсе де халық жадында мәңгілік жасайтын анық. Оның қасиетті қара өлеңі барда қазақ поэзиясы ешқашан өлмейді. Ал Мұқағалидың қара өлеңіндегі терең иірімдерді сезініп, поэзиясының сыршылдығын сезінгісі келетін көрермен үшін ертең Мұхтар Әуезов атындағы академиялық драма театрында Мұқағали поэзия кеші ұйымдастырылады. Айдана Мейрамбайқызы, Рашид Шүкірәлиев, Алматы телеарнасы.